Украинадағы соғыс қоншақты жылға созылуы мүмкін. НАТО-ның бас хатшысы Йенс Столтенберг осылай деді. Бірақ, бұл жерде ең бастысы. Біз Украинаны неғұрлым көп қолдасақ, және оны қолдауға неғұрлым ұзақ дайын болсақ, соғыс соғұрлым тез аяқталады. Парадокс мынада. Ресей президенті Владимир Путин бізді жеңеміз деп сенеді. Сондықтан соғыс жалғасуда, деді Столтенберг BBC-ге берген сұхбатында. Оның айтуынша, егер Украинаның одақтастары Киевті ұзақ уақыт қолдайтынын ашық айтса, Украинаның егеменді, тәуелсіз мемлекет ретінде үстемдік етуі үшін жағдай жасайды. Бұған дейін соғысты зерттеу институтының сарапшылары Ресейдің мемлекеттік үгіт-насихаты ресейліктерді 2034 жылға дейін Украинадағы соғысты жалғастыруға дайындауы мүмкін деп болжам жариялаған.